көктемнің басталуы көп бұлықтың бетін ашатындай қала тұрғындары көрінген жерде кезігер үй жануарларының нәжісі тазалыққа кереғар көрініс Төрт аяқтыларға жауапты қожайындарына қойылар жауапкершілік неге ескерілмейді тілші біліп көрді қар еріп жатқаннан соң үй жануарларының нәжіс қалдығы тазаланбайтыны бесенеден белгілі иттің нәжісінде азоттың көп мөлшері бар ол негізінен өсімдіктерге өте улы сондықтан да олардың иелері де барынша мұқият болулары керек сондай ақ қазақстанда иесі өз итін таза ұстамағаны үшін айыппұл бар екенін еске саламыз бірінші рет он айлық есептік көрсеткіш егер құқық бұзушылық бір жыл ішінде қайталанса онда жиырма айлық есептік көрсеткіш жауапты иелер бұл ережелерді қатаң сақтау керек деп санайды да да мы убираем на площадке біз бәрін тазалаймыз итімді толықтай қадағалауда ұстаймын кейбіреулер нәжісті тазаламайды кейін оның иісі де айналаға тарап кетеді ал біз ондайға жол бермейміз ну вот мы сегодня допустим утром со знакомой когда гуляли адамдардан жануарлардың тазалық сақтамауына байланысты көптеген шағымдар түсіп жатады осының кесірінен біз белгілі уақыт аралығында көшеге шығып бәрін тексеріп тазалап шығамыз бұл енді тек қана тіркеу үшін ғана емес қоршаған орта таза болсын деген ниетте ғой еркеғали бекболат николай шевелев бесінші арна